Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін Краснобарх капкейктерін дайындаймыз. Алдымен ыдысымызға бір жұмыртқамызды салып, қантымызды салып, жақсылап ағарғанша миксерлеп аламыз. Ванилин кусамыз. Қалың массамызға бояғышымызды қосып, араластырамыз. Сухой красительді де қолдансаңыз болады, бірақ гелевой красительді қолдансаңыз, біздің капкейктеріміздің түсі қанық әдемі болып шығады. Айранымызға соданы салып, араластырамыз. Айранымызға сұйық майды құйып, араластырамыз. Құрғақ ингредиенттерді біріктіреміз. Електен өткізіп, біздің сұйық массамызға құямыз. Айран мен құрғақ ингредиенттерді кезектесіп саламыз. Енді дайын болған қамырымызды формочкаларға сала беруге болады. Қағаз формочкаға, силиконовый формочка болсын, кез келгеніне сала береміз. Оны қасықтап салсаңыз да болады, немесе осай кондитерлік қапшыққа салсаңыз ыңғайлы. Форманың 3-тен 2 бөлігін толтырамыз. Еттерімізді қызып тұрған, 180 градуста қызып тұрған пешімізде 15-20 минут дайын болған шап сіріп аламыз. Толықтай суытамыз, осай ағаш таяқшамен тексеруді ұмытпаңыздар. Ол толықтай құрғақ болып шығу керек. Мен капкейктерді 8 штукқа жететінде қылып жасадым, бірақ описанияда 12 немесе 15 штукқа арналған ингредиенттердің жазып кетемін. Ал енді капкейктерімізді креммен әсемдейміз, бұл капкейктерге крем чиз жақсы үйлеседі. Өз қалауларыңызша бетіне осындай посыпка, шоколад, жеміс-жидектермен, әртүрлі заттармен әсемдеуге болады. Біздің капкейктеріміз дайын болды. Бұл рецепт өте жеңіл дайындалады, әрі тез дайындалады. Бұны жай ғана бетіне крем жақпай тек кек ретінде жіберсеңіз де болады. Сіздермен болған Ақнұр, бұл рецепт сіздерге ұнаған болса, арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын, келесі кездескенше.